11 қазанда Жетіқарада болған қайғылы оқиғаға республиканың екі министрлігінде түсініктеме берілді. Естеріңізге сала кетейік, қараусыз қалған 5 бала өрттен және жеке үйдің шатырының құлауынан қайтыс болды. 2011 жылы туған үлкен бала зардап шеккен жоқ. Қазақстан Республикасы Білім министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің төрағасы Насымжан Оспанова хабарлағандай, бұл жағдайда өлім үшін жауапкершілік балаларды қараусыз қалдырған ата-аналарға жүктеледі. Ал Еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова мәжіліс аясында отбасы атаулы әлеуметтік көмек алушы болған хабарлады. Сондағы әйел жергілікті дүкенде тазалаушы болып жұмыс істеген, бірақ сол күні ол белгісіз себептермен кетіп қалды. Министрдің айтуынша, пешті жағуды ол кешкі сағат 21:00 шамасында сойдан кеткен 24 жастағы танысына өтінген. Өрт туралы шақыру бұрын ресми ақпаратта хабарланғандай, кезекші бөлімге сағат 4:29, яғни ересек адам үйден шыққаннан кейін 7:30 сағаттан кейін келген. Қостанай облысындағы қайғылы оқиғадан кейінгі күні жеке үйде тағы бір өрт болды. Оқиға Алтынсарин ауданы Приозерное ауылында болған. Құтқарушылар келгенге дейін өрт салдарынан газ ауа қоспасының жарылысы болған. Оқиға болған кезде үй жайда адамдар болған жоқ. Өрт сөндіруші жанып жатқан ғимараттан газ баллон алып шықты. Бұл қайта жарылыстың алдын алды. Өрт жойылған төтенше жағдайлар департаменті мәліметтері бойынша ешкім жарылып шеккен жоқ. Өрттің алдын ала себебі пешті пайдалану кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу. Аймақта екі көлік өртеніп кетті. 13 қазанда Тобылда жеке ауланың аумағында аз тонналы жүк көлік жанып кетті. Төтенше жағдайлар департаменті хабарлағанда, құтқарушылардың жедел әрекеттерінің арқасында өрт қысқа мерзімде толығымен жойылды. Өрт салдарынан зардап шеккен жоқ. Қазіргі уақытта мамандар өрттің себебін анықтауда. 14 қазанда да осындай оқиға Сарыкөл ауданы Крыловка ауылының маңындағы Екатеринбург Алматы республикалық маңызы бар автожолында болды. Автокранның кабинасы өртенді. Хабарланғандай, құтқарушылар оқиға орнына жедел келген және өрт тез арада локализацияланып, оның көліктен қалған бөлім таралуына жол берілмей қойылды. Оқиға салдарынан ешкім зардап шеккен жоқ. Жүк көлігінің жүргізушісі өрт сөндірушілер келгенге дейін кабинадан шығып үлгерген. Оқиғаның себебі анықталуда.